Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Майқұдықта көп қабатты тұрғын үй өртеніп, үш бала ауруханаға түсті. Қызыл жалын 7-ші қабаттағы пәтерлердің бірінде тұтанған. Жастар жылы флешмоб жылы болмауы керек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов шенеуніктерге биылғы жылды нақты істермен өткізуге шақырды. Қарағандыда үшем дүниеге келді. Сәбилердің жағдайы қалыпты. Анасы да қазір өзін жақсы сезінеді. Майқұдықта көп қабатты тұрғын үй өртеніп, үш бала ауруханаға түсті. Қызыл жалын 7-ші қабаттағы пәтерлердің бірінде тұтанған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Куәгерлер түсірген мына бейне жазбадан байқалғандай өрт кешкі уақытта басталған. Балалар тұрғын үйдің самалдығына шығып, көмек сұрап жылаған екен. Айнала қара түтінге оранғаннан кейін жақын маңдағы үйлерден адамдар шыға бастапты. Іңірде қамсыз отырған тұрғындарды әлекке салған. Көтпеген жағдайды Светлана Николаеваға бір ер азамат келіп хабарлаған. Көршілердің кішкентай балалары от қармауында қалып қойғанын естіген ол бірден көмекке шақырған. Жан-жақтан шыққан үрейлі дауыспен балалардың жылаған айқайлары денені түршіктірді, дейді оқиға куәгері. Жалындаған от оның да үйін аямапты. Қабырғалары қара түске боялып, су құбырлары істен шыққан. Бір бала жүгіріп келіп, сіздердің подъездеріңіз жанып жатыр, деді. Қарасам, түтін шығып жатыр. Самалдықта балалар тұр. Шамамен 10 минуттан кейін өрт сөндірушілер келді. Ең әуелі балаларды құтқарып алып шықты. Абырой болғанда тілсіз жау дергезінде ауыздықталып, ауыр зардап шеккендер жоқ. 13 адам құтқару тобымен сыртқа шығарылды. Оның 7-і кішкентай балалар. Оқиға орнына жедел жәрдем шақырылып, түтінге уланған 3 бала ауруханаға жеткізілді. Бүгінде бүлдіршіндер өздерін жақсы сезінгендіктен үйлеріне жіберілді. Өрт аумағы 10 шаршы метрді құраған. Өрт сөндірушілер оқиға орнына келген уақытта 9 қабатты тұрғын үйдің 7-ші қабатында орналасқан пәтерде өрт болып жатты. Өрттің көлемі 10 шаршы метр болды. Қатты түтіндеу байқалды подъезде. Подъезден 13 адам құтқарылды, соның ішінде 7 бала. Өрт сөндірушілер қолданған әрекеттермен өрт сағат 22:43-те толығымен жойылды. Айта кету керек, жыл басталғалы ғана облысымызда 167 өрт оқиғасы тіркелген. Қызыл жалының кесірінен 4 адам көз жұмып, 5 адам жарақаттанған. Оның ішінде біреуі үрімдей жас сәби. Өрт шығу себептерінің жиі кездесетін түрлері отты абайсыз қолдану, тоқ және пеште орын алатын ақаулар, дейді төтеншеліктер. Халыққа беретін кеңестеріміз, ол біріншіден, егер пешті қолданатын болсаңыз, оны уақытылы тексеріп, тазартып отыру керек. Пешті жағуға, балаларға, бақылауға рұқсат бермеу керек. Сонымен қатар электржүйесін уақытылы тексеріп, жөндеу жұмыстарын жүргізіп отыру керек. Ал Майқұдықта болған өрттің шығу себептері әлі нақты анықталған жоқ. Дегенмен бірнеше болжам бар. Солардың қатарында тоқсымынан шығуы мүмкін деген күдік басым. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар жылы флешмоб жылы болмауы керек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов шенеуніктерге биылғы жылды нақты істермен өткізуге шақырды. Облыс әкімдігінде өткен кеңесте жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма алдына біршама міндеттер қойылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жастар жылын форум мен флешмоб арқылы ғана емес, мәселелерге назар аударып өткізуді тапсырды. Аймақ басшысының айтуынша, аудан мен қала әкімдері нақты жоспарға сәйкес әрекет жасаулары тиіс. Бірінші кезекте жастар арасында жұмыссыздықты азайтуға бағытталған шараларды атқару қажет. Ол үшін жұмысқа тұру бекеттерін көптеп ашу керектігін айтты. Вот вокзалға шу керек. Вокзалда күніне ондаған мың адам өтеді. Ол жерден де шу керек. Сондықтан да бұл жай ғана бір науқан қылып өткізу емес, бұл мәселе менің тікелей бақылауымда болады. Міне, үш аптаның ішінде қанша адам өтті сол жерден? 660 адам. 660 адам өтті. Көрдіңіздер ме? Ол 660 адам деген 660 тағдыр. 660 адамның болашағы жастардың. Олар бұған дейін
көбі білмейді солардың барлығы. Қандай мүмкіндіктер беріп жатқан, елбасы тарапынан, мемлекет тарапынан қандай мүмкіндіктер бар екен. Соның барлығын сол жерде отырған консультанттар біздің түсіндіру керек. Сондай аймақ басшысы көгаландыру жұмыстарына жастарды тартуды ұсынды. Осылайша бір оқ пен екі қоянды атуға болатын айтады. Бұл мәселені орынбасары Серік Шайдаров пен жастар саясаты басқармасының басшысы Мирас Құттыбайға қолға алуды тапсырды. Серік Жұмақұлы, тәжірибеңіз мол, осы жастар жылы жастарға жұмыс керек болса, мен көгаландыру жұмысына да оларды біраз тартуға болады ғой. Осы мәселеде Мирас бірге қараңдар. Президент өз сөзінде жастардың барлық санатын қолдауға арналған шараларды толық қамтитын әлеуметтік сатының ауқымды платформасын қалыптастыру керектігін айтқан еді. Бұдан бөлек жұмысшы жастарды баспанамен қамту және студент еріктілердің стипендиясын арттырусында бірқатар ұзақ мерзімді жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Жалпы жол карта саясында жастар жылын өткізуге арналған барлық шараларға қазынадан шамамен 120 миллиард теңге бөлінбекші. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда үшем дүниеге келді. Сәбилердің жағдайы қалыпты, анасы да қазір өзін жақсы сезінеді. Бақыты еселей түскен Әбеновтер әулетінде бұл нәрестелерден бөлек тағы екі ұл бір қыздары бар. Екі ұл бір қыздың анасы Ботагөз үшем босанып көп балалы ана атанды. 33 жастағы келіншек алғаш естігенде сенер-сенбесімді білмедім дейді. Отбасы тіпті қуанышты. Есімдерін бір-біріне ұйқастырып, аяла жібек сезім деп қойған. Үш бала дегенде енді екінің біріне бере бермейді. Енді Алла өзі бірінші берді маған. Қуаныштан енді өзіміз жылап бір күн бойы. Біраз уақыттар есім жия алмай жүрдім енді қуаныштан. Өзінің әкесі екеуміз нетіп, ақылдасып қойдық, бір мағыналы болсын деп енді аяла жібек сезім деп қойдық. Енді былайынан қарағанда қазір сезімді бағалай біл деген сөз ғой. Ақ халаттылар ота жасап босанғаны болмаса, ана мен үш балақайдың жағдайы жақсы екен айтады. Әрқайсысы екі келі тартатын сәбилер күн санап салмақ қосып келеді. Тек босанған кезде үшемнің біреуі 17 күн жансақтау бөлімінде болған. Бүгін ғана анасымен қауышты. Салмақтары 1900, 1700 и 1600 грамм. Қазіргі жағдайлары тұрақты. Үшем болғандықтан және уақытысынан ерте болғандықтан операция кесірділігі арқылы босандырдық. Қазір анасы балалар жаңағы жетілмеген болғандықтан больницада наблюдация етеді. Дәргерлердің айтуынша, үшемдер көп жағдайда жасанды ұрықтандыру жолымен келеді екен, ал бұл жолы физиологиялық жағдаймен болып отыр. Жалпы бұл облыста соңғы бір жарым жылда алғаш үшем көрінеді. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылды маусым айында дәл осы перинаталдық орталықта төртем дүниеге келген болатын. Айжарқын Сисен, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда өткен жылы мыңнан астам мемлекеттік қызметкердің тәртібі қаралған. Бұл мәселелер мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінде талқыланды. Қарағанды облысында өткен жылы 1195 шенеуніктің тәртібі қаралған. Бұл 2017 жылғы статистикаға қарағанда 6% көп. Бұл деректерді әдеп кеңесінің жиында сала мамандары баяндап берді. Сонымен қатар тәртіптік кеңес бойынша 94 жиын өткізілді. Бұл деректер өткен жылға қарағанда 13.6% артық. Әдеп кеңес тек мемлекеттік қызметкерлерді теріс әрекеттер үшін жазалап қана қоймай, қажетті кезде олардың құқығын да қорғайды. Яғни заңсыз істерге қарсы тұрып, тиісті жұмыстарды жүргізеді. Сонымен қатар сала мамандары үнемі профилактикалық жұмыстарды да қоса атқарады. Біз мемлекеттік қызметкерлердің құқық бұзушылығының жеке қызметтік этиканы сақтау үшін үнемі алдын алу шараларын жүргіземіз. Біз мемлекеттік қызметкерлерге еліміздің заңдарында көрсетілгенде тиісті ережелерді сақтауын ескертеміз.
Кеңес мишелер өткен жылдағы атқарылған шаралар мен алдағы жоспарлы істерді сарапқа салды. Жылдың алғашқы отырысына тәртіп бұзған шенеуніктердің тәртібі қаралған жоқ. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда онкологиялық дертке шалдыққандардың қатары көбейіп келеді. Бұл туралы дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күніне орай ұйымдастырылған баспасөз отырысында айтылды. Сондай-ақ ақ халаттылар тұрғындардың өміріне алаңдап қана қоймай, барлық адамдарды тегін скринингтік тексеруден өтуге шақырды. Бұл да өз кезегінде аурудың алдын алуға және дерттің деңгейін анықтауға көмектеседі. Қарағанды облыстық онкологиялық диспансерінде дертке шалдығып тіркеуге тұрғандардың саны 20 мыңнан асады. Бүгінде қатерлісік соңы өлімге апаратын аурулардың бірі болып саналады. Жылда дәл осы кеселдің салдарынан 17 мыңға тарта адам көз жұмады. Көбіне Қарағанды облысында сүт бездері ісігі, жатыр ісігі және де адам ағзасының басқа да мүшелерінің ісікке шалдығуы жиі кездеседі. Ақ халаттылар жыл сайын онкологиялық ауруларды емдеуге қомақты қаржы бөлінетінін айтады. Онкологиялық ауруларды емдеудегі негізгі мәселе, дертке шалдыққан жандар ауру асқынған кезде ғана біздің көмегімізге кеш жүгінеді. Бұл әрине біздің жұмысымызды қиындатады және кеселдің алдын алуға үлкен кедергі жасайды. Егер онкологиялық ауруларды ерте анықтасақ, оны емдеу де оңай болады. Айта кету керек, біздің диспансерде қауіпті дертті емдеу үшін барлық жағдай жасалған. Дәрігерлеріміз жоғары білімді, өз ісінің білікті мамандары. Қатерлісік адам ағзасында бірден біліне қоймайды. Тіпті аурудың алғашқы сатысында да ерекше белгілер жоқ. Егер адам әлсіреп, тәбет өзгеріп, өзін нашар сезінетін болса, сол уақытта науқас тез арада дәрігердің көмегіне жүгінуі керек. Ауру анықталып, мамандар жолдамамен онкологиялық диспансеріне жіберсе, дәрігерлер сол уақытта керекті ем-дом беруге тиіс. Біз мұндай кездесуді өткізіп отырған себебіміз Қазақстанда жыл сайын ісік ауруынан 17-18 мың адам қайтыс болады. Сол үшін біз барлық адамдарды хабардар етіп, тегін тексерілден өтуге шақырамыз. Біздің тұрғындарымыз обыр ауруы туралы көбірек мағлұмат алуы тиіс. Барлық тұрғындарға айтарым, денсаулықтарыңызға ұқыпты болыңыздар. Қауіпті ісікпен күресу күніне орай 9 ақпанда қаламыздағы барлық емханаларда ашық есік күні өтеді. Естеріңізге сала кетейік, онкологиялық ауруларға көрсетілетін дәрігерлік қызметтердің барлығы тегін. Айдар Дәуренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал нөмір 36-шы мектеп гимназиясында Қарағандым туған жерім атты жас өлке танушылар арасында байқау өтті. 5 пен 7-ші сынып аралығында білім алатын сайыскерлер кенді өлкенің нағыз патриоттары екендерін дәлелдеді. Екі кезеңде де сүрінбей өткен оқушылар Қарағанды облысының тарихын, географиясын және ұлы тұлғаларын жетік білетіндерін көрсетті. Қобалжуға ерік берген балалар мен жүйріктерді бәйгеге қосқан ұстаздар сенімі. Әрқайсының мақсаты айқын, білімділер додасынан үздік шығу. Соның ішінде өзі туып өскен өлке жайлы сайыста бақ сынаған, мойынға артылған жүкті ауырлата түскендей. Бұл жаста болса талабы зор Бибатима Рахымжанованың басынан кешкен сезімдер көрінісі. Білімін сынамаққа келген оқушының бұл өміріндегі алғашқы байқауы. Сондықтан Қарағанды жайлы барлық білімді есте сақтап, қорытуға тырыстым, дейді. Бұл конкурста еліміздің көрнекті ескерткіштері туралы, тарихи тұлғалар туралы, Қарағанды облысы туралы айтылды. Бүгінде дәстүрге айналып үлгерген байқау жыл сайын өткізіледі. Бұл жолғы басты ерекшелігі аймағымыздың 85 жылдығымен тұспа-тұс келуінде. Сондықтан болар қатысушылар саны да анағұрлым артқан. 180-нен аса баладан тұратын 62 команда өзара бақталасып, екі кезеңді доданың екінші кезеңіне небәрі 12 команда ғана өтті. Бәсекелестігі жоғары мұндай білім сайыстары патриоттық және азаматтық тәрбиені беруде маңызды рөл атқарады, дейді ұйымдастырушылар. Жас өлкетанушылар туған жердің табиғаты, тарихы, географиясы және мәдениет туралы өз білімдерін көрсетеді. Байқауға 5-7 сыныптар арасында 3 оқушыдан құралған команда қатысады. Бүгінгі сайыста қала мектептерінен 62 команда қатысып отыр. Сайыс соңы арнайы концерттік бағдарламамен қорытындыланып, үздік шыққан білімділерді аймақ туралы жазылған кітаптармен марапаттады. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ардақтығын бүгінгі арнамызды келіскен ақпараттар легі осындайы болды. Егерде бір қызықты жаналықтарыңызын бөлескіңіз келсе, редакциямыздың 42-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегіде жаналықтарымыздың толқынысқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.